Бұл көше қазақтың батыр қызы Баян Байғожин атымен аталады. 2019 жыл 90 айында Краснознаменная көшесі Қайсар қызың ерлігінің ұлықтауының нәтижесінде өзгертілген. Қанды майданда шыбын жан шүберекке тиіп шайқасқа түскен ол Шығыс Қазақстан облысы Абай ауданының тумасы. Батыр қыз небәрі 22 жасында жеңіске, 12 күн қалғанда Гиндербург қаласының түбінде мерт болған. Белоруссия, Литва, Польша, Германия жерлерін азат ету ұрыстарына қатысып, ол Қызыл жұлдыз, Даңқ ордендерімен және жауынгерлік ерлігі үшін медалімен марапатталған. Ол туралы деректердің аздығына насихаттауда ұзақ уақыт жасалмай келген. Міне, осындай батырларымыз өте көп. Ал қаламызда өз еліміздің батырларынан қарағанда өзге ұлт өкілдерінің атауымен көшелер өте көп. Осы орайда елге тигізген ерен тұлғалардың еңбектері еш кетпей, ескеріліп, көше атаулары берілсе, нұр үстіне нұр болар еді. Еркін Азатқожа, Дәулет Әккәзинов, Арлан Исаков, ТВ6, телеарнасы.